Әйел заты ең алдымен аналық парызын ұмытпауы қажет. Қазақстанның қыз-келіншектерін 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаған Нұрсұлтан Назарбаев осындай кеңес берді. Президент мемлекеттік саясатта еңбек етіп жүргендерден бастап ауылдық мектептің мұғаліміне дейін шақыртыпты. Мемлекет басшысы әдеттегідей әзіл айтып қонақтардың көңілін көтеріп отырды. Шақырылған қыз-келіншектер де өз лебіздерін білдіріп тартуларын табыстап жатты. Бірі тіпті жиынның форматын өзгертейін деп ән салды. Мужчин маловато, мы вдвоем только сегодня. Отырысты осылай әзілмен ашқан президент шақырылған қонақтарымен барша қазақстандық әйелдерді құттықтауын бастады. Қазіргі таңда мәжіліс депутаттарының 27%-ы, Б корпусындағы мемлекеттік қызметкерлердің жартысынан көбі қыз-келіншектер екен. Осы дәйектерді алға тартқан Нұрсұлтан Назарбаев қалай дегенде де, әрбір ана отбасын бәрінен жоғары қоюы тиіс деді. Тату үйде тақсірет болмайды дейді. Ер азаматтар ашуланса сабырға, араздасса пәтуаға шақырып, елді берекелі ету сіздерге байланысты. Отбасының амандығы, тыныштығы ел үшін де керек. Содан кейін мемлекет басшысы шақыртылған қонақтарды таныстыруға кірісті. Бұл тізімді мәжіліс депутаты Зағипа Бәлиева бастады. Антарктидадағы шыңға Қазақстанның туын тіккен ғалым да, Алматыда өткен универсиаданың алтын жүлдесін иемденген спортшы да бар. Ал ауыл мектебінде қазақ тілінен білім беретін Ирина Седова президентке арнайы сыйлығын да ала келіпті. Әкел домбыраны. Содан кейін Нұрсұлтан Назарбаев сөз арасында ер азаматтарға да кеңес бере кетті. Если хочешь понравиться женщине, Эдике, если она красивая, говори, что ты умная. Если она не очень выглядит, говори красивая. Если не то, не другое проходит, скажи, как ты похудела. Әзілдерден кейін қонақтарда еркін сезініп, әнші Мария Галицкая форматты өзгертсек деген ұсыныс айтты. Ұсынысы қолдау тауып, гитарасын қолын алды. Салтанатты шара соңында қыз-келіншектерден алған әсерлерін білмек болдық. Бәрінің көңілдері көтеріңкі. Как я могу быть недовольна? Такой шанс выпадает раз в жизни, и, конечно же, я счастлива. Это, наверное, самый волнительный момент в моей жизни. Біреулері алған сыйлықтарын көрсетіп жатса, басқалары ағорда сыртында күтіп тұрған автобусқа асығып барады. Өйткені алды әлі президенттің қатысуымен болатын Қазақстан әйелдерінің құрметіне арналған мерекелік концерт күтіп тұр. Бақтыр Әлбай, Ахмедияр Ілиясов, Еркежан Қамзанова, Информбюро, Астана.